Термооксиметр AZ86031. 3 электрод pH өлчейді, жесткость воды судың кермектігін өлчейді, кислород и градусник. Калибровка қыламыз. Электродларын ялға айтқанда өзі рәңі бар. Яшыл, көк, қара. Оны ялғаймыз. Қошамыз. Оны бассақ, қайсыны калибровка қылышын көрсетеді мәні. pH-ны башлаймыз. pH-ны маркат етеді. Беде 3 дана электролит бар. pH 10, pH 7, pH 4. pH 10'дан башлаймыз. pH. Мұның içiдағы су төкіліп қалмаш керек. Суның pH-ны өлчеткенде оны ечіп тұрамыз. Емейді защитник бар. Мұны защитникті мұны қатырамыз. Чтобы суға түшкен петті мұны әппеқа тәгіп қамыслық үшін. Калибровка маркат етіп тұртты. Әне 10. pH 10. Енді бұны чай барамыз. Дистиллированный су. Бұны чай барамыз. Электродта pH 10-ның қалдықтар қап кетіші мүмкін. Шың үшін чайымыз бұны. Енді pH 7. Электродтың pH 7-ге садық. Калибровка қаған бетті 7 олыш керек ана. 7. Бұны ем чай барамыз. Енді pH 4. Кәді. Чай барамыз. Чай болған кейін мұны қайтып ұнды қатып қоямыз. Мұның içi да төкіліп қалмас керек, чтоб электродтың башы қорқып қалмау үшін. Электрод pH мұны жеткіз төкіліп қалады оңаса, бұны қолын шешкі болады. 22 грамм хлорид калийға 100 грамм дистиллированный су қошса, машыл состав шығады. Әгер бұл болады оңаса, электролит, бұл кислородың, бұл болады оңаса, бұны қолын шешкі олмайды, бұны машинақын сатып алыш керек. Кислородның калибровка қыламыз. Кислородный калибровка қыл етқанда, мұның içide электролит тұрады. Мұның шул егерінде қарағанда мәйді пузыр бар olsa, значит хава бар деген сөз. Мұны açып, мұны доливать етіш керек, чтобы мұның içide хава қамаш керек. И бұл слишком слабый, тәшіліп қалышы мүмкін. 2 запас бар, мембраны. Тәшіліп қалса алмаштырыш болады. Кислородный калибровка қылыш үшін, яна мұны басамыз. Бұл pH-ны маркат етіп тұрыпты, pH-ті отырыпты. Бір бассақ, мәне кислородқа түшті. Бұл миллилитрде көрсетеді.
и процентте көрсөтөт. Бизде хавада кислород 100 болуш керек. 100%. Эндиги электрод жесткость воды, суудун кермектиги. Буну калибровка кылыш үчүн 14-13 деген электролит керек. У манын комплекти болмайды. Уну тест для воды ушунакалардын ичинен алышка болот.